Армысыздар ардақты ағайын, арнай жүрінде қортынды жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. 16 солтүстік қазақстандық праймериздің екінші кезеңінде бақ сынады. Дауыс берудің қортындысы бойынша үш жерлесіміз партиялық тізімге ілікті. Аққайындар өлкесіндегі ахуал күрт өзгерді. Қауіпті індеттің өршуіне байланысты өңіріміз қызыл аймаққа енді. Абай дана, Абай дара Қазақта. Облыстық кітапханада біртуар тұлғаның 175 жылдық мерейтойына орай онлайн шара ұйымдастырылды. 2,5 айға созылған праймериз өз мәресіне жетті. Нұр Отан партиясы жергілікті филиалының кезектен тыс 31-ші конференциясында болашақ депутаттардың есімі белгілі болды. Облыстық мәслихатқа 48 жерлесіміз өтті. Олардың 33%-ын әйелдер қауымы, 21%-ын жастар құрай. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты мандатынан үміткерлер де анықталды. Партиялық тізімге солтүстік Қазақстаннан 3 азамат өтті. Толығырақ келесі бейнематериал. Жиын партияның 2021-2025 жылдарға арналған сайлауалды бағдарламасын бекітуден бастау алды. Маңызды құжат өңір экономикасын өркендетіп, қолайлы және қауіпсіз өмір сүруге арналған ортаны дамытуға бағытталған ауқымды жұмыстарды қамтиды. Для обсуждения и дальнейшей доработки программы с учетом... Облыс бойынша сайлауалды бағдарламалардың 15 жобасы әзірленді. Бір облыстық, бір қалалық және 13 аудандық. Артықшылықтары мен кемшіліктерін талқылау үшін өңірлік жобаны праймериз ақпараттық жүйесінде жарияладық. Өлкедегі партия мүшелерінен 1150 ұсыныс түсті. Оның 978-і сайлауалды бағдарламада қарастырылған. Тағы 81-і пысықталып жобаларға енгізілді. 19-ы бойынша қазір шаралар қабылдануда. Ал он ескерту республикалық деңгейдегі мәселелерге жатады. Көпті толғандырған сұрақ әрине көлік және инфрақұрылымға байланысты. Ұсыныстардың 34%-ы аталған салаға қатысты болған. Тағы 25%-ы баспана мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағы мәселелерді қамтиды. Қалғандары білім беру, денсаулық, бизнес, экономика мен ауыл шаруашылығы секторларының проблемаларын шешуге бағытталған. Әр ұсыныс ескеріліп, сайлауалды бағдарлама толық жүзеге асырылса, өңір тұрғындарының әл-ауқаты айтарлықтай жақсарады, дейді Әсем Рахметова. Жоспарларды орындауға алдағы уақытта партияның әрбір мүшесі атсалысатын болады. Бірақ үлкен үміт мәжілістің болашақ депутаттарына артылмақ. Праймеризге өлкемізден 632 азамат қатысып бақ сынады. Сегодня перед вами выступит... Праймериздің екінші кезеңіне ең көп дауыс жинаған 16 қатысушы өтті. Үміткерлерді 3 топқа бөлдік. Қазір олардың барлығы пікірсайыс алаңында өз кейсін, яғни сайлауалды бағдарламасын қорғайтын болады. Ең үздіктері парламент мәжілісіне өтеді. Пікірсайыс регламенті 3 минут. Осы уақыт ішінде депутаттықтан үміткерлер айқын жоспарлары мен бөлісіп үлгерулері қажет. Сайлауалды бағдарламалардың арасында ұқсастық бар, себебі қатысушылардың көздегені білім сапасын арттырып, медицинаны дамытып, халықтың тұрмысын көтеру. Ауылдардың болашағы турасында да біраз ойлар айтылды. Қазір елді мекендіктер қалаға ағылуда. Мұндай тенденцияны тоқтату үшін ағайынға тиісті жағдай жасау керек. Тағы кандидаттар ауыл шаруашылығы, көлік, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы мен экология проблемаларды шешу тетіктерін ұсынды. Главная задача... Праймеризді ұйымдастырудың басты мақсаты белсенді азаматтарды іріктеу. Меже орындалды. Қатысушылар әр кезеңге дайындалу барысында біраз мәселелерді көтеріп, оларды шешу жолдарын ұсынды. Дебаттың қорытындысы бойынша үш жерлесіміз үздік деп танылды. Ең көп дауыс жинаған Зенченко АИК командиттік серіктестігінің бас директоры Геннадий Зенченко, солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ешан Оразалин мен заң қызметкері орталығы серіктестігінің директоры Дмитрий Калада партиялық тізімге еніп, мәжіліс депутаты мандатына бір адым жақындай түсті. Эльмира Сыдуақасова, муниципалдық телеарна. Полицейлер, санитарлар, прокуратура мен әкімдік өкілдерінен құралған мониторингілік топтар рейдтерге шығып, санитарлық талаптардың сақталуын тексеруді жалғастыруда. Өткен аптаның өзінде облыс бойынша 90-ға тарта бұзушылық анықталды. Мамандар дүкендер, дәріханалар, дамханалар мен сауда орталықтарын аралап, ондағы қызметкерлердің маска мен қолғап киюін және антисептиктердің болуын бақылады. Сондай-ақ жұмысын бастамас бұрын әр бизнесмен кәсіпкерлер палатасынан барлық санитарлық және гигиеналық
гигиеналық нормалардың сақталғанын дәлелдейтін рұқсат қағазын алуы тиіс. Петропавлдағы бір дүкен мен екі дәмханада бұл құжат болмай шыққан. Оларға олқылықты тез арада түзету керектігі ескертілді. Ал Жамбыл көшесінің бойындағы қоғамдық тамақтану орындарының бірі локдаунға қарамастан келушілерді демалыс күндерде қабылдаған. Дәмхана басшылығы айыппұл арқалады. Ал кеше коронавирусқа қарсы шаралар жөніндегі кеңесте сөз алған мемлекет басшысы пандемия кезінде тексеруші органдар құзыреттерінің біршама артқанын айтып, оларды асыра пайдаланбауға шақырды. Қашан және кімді қаласам, соны тексеремін қағидасы қолданылмауы керек. Мен бизнеске жасанды қысым болмауы керек деп айттым. Бірақ сонымен бірге карантиндік шаралар және жалпы эпидемияға қарсы режим тиісті тексерулерді қажет етеді. Міне, осы мәселеде бізге тепе-теңдікті таба білу керек. Өкінішке қарай, вирус шегініп жатқан жоқ. Сондықтан тексерістер қажет және олар жалғаса береді. Ештеңе жасырылып отырған жоқ, президенттің кешегі сынынан кейін солтүстік қазақстандық шенеуніктер түсініктеме берді. Айтуларынша, коронавирус жұқтырған жаңа науқастар туралы мәліметтерді өңдеуде қателік кеткен. Бұл шақта індет жұқтырғандардың саны геометриялық прогрессияда артуда, соңғы 7 күнде 331 жерлесімізге COVID-19 диагнозы қойылған. Соңғы мәліметтермен Саят Ермек таныстырады. Солтүстік Қазақстанның шекарада орналасқанын ескерсек, облыста індеттік көршелден тасу жағдайлары толастар емес. Соңғы бір айда шекара бекеттерінен 22,5 мыңға жуық адам өткен. Олардың 162-сі COVID-19-ды жұқтырған боп шықты. Ішкі жағдайда мәз емес, науқастардың саны апта бойы толассыз артуда. Соңғы 7 күндегі ахуал мынадай. Қарашаның 10-ы тәжді вирус 30 жерлесімізден анықталса, 13 күні 51-ге бірақ жетті. Жексенбіде індетті 57 солтүстік Қазақстан жұқтырса, өткен тәулікте инфекция тағы 61-нен табылды. Президент кеше бұл статистиканың шынайлығынан күмән келтірді. Қасым Жомарт Тоқаев бірқатар аймақтардың жаңа жағдайларды жасырып, жалған мәлімет бергенін айтты. Шығыс Қазақстан, Павлодар, Ақмола, Қостанай өңірлерімен қатар бұл тізімде солтүстік Қазақстан облысы да бар. Мемлекет басшысының сөзінше, сандарды бұрмалап, көз бояушылыққа бару бүтін елдің коронавируспен күрестегі стратегиясын бұзады. Алайда жергілікті шенеуніктер біз ештеңені жасырып отырған жоқпыз дейді. Есептеуде қателіктер кеткенміз. Жаңағы статистикалық есептер бойынша кішкене көрсеткіштердің әртүрлі болуы байқалады. Осыған орай президенттің тапсырмасы бойынша бізде статистикалық медициналық факторларды дұрыстау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ресми мәліметтерге сенсек, қазір инфекциялық стационарларда 335 жерлесіміз коронавирустан емделіп жатыр. 21-нің жағдайы ауыр. Күнделікті ауруханаларға 20-50 жаңа науқастан түседі. Ал 100 мың адамға шаққандағы сырқаттану деңгейі облыста 59 адамды құрап отыр. Осылайша солтүстік Қазақстан облысы қауіптіліктің қызыл зонасында. Алайда мамандар Бұқараға жасыл, сары, қызыл аймақтар турасында бас қатырмауға кеңес береді. Бұл мәліметтер негізінде санитарлар мен шенеуніктерге керек. Эпиджағдайды бақылап отыру үшін. Біріншіден жаңадай карантиндік шаралардың қалай қолдануын және күшейтуін немесе азайтуын бақылау үшін арналған. Егер де біз жұма күні бізде жаңадан тіркелген аурулар саны көп болғанымен біз жасыл зонада болдық. Өйткені репродуктивтік санның бірден аз болуына байланысты. Бүгінгі таңда біз қызыл аймақта болып отырмыз. Енді бұған жай тұрғындарға назар аударып, қадағалап керек емес. Петропавл мен 8 аудан карантинге жабылып, блок бекеттермен қоршалғалы бір аптадан асты, ал инфекцияның инкубациялық кезеңі 14 күнді құрайды. Сондықтан шектеулер шынымен де көмектестіме жоқ па? Келесі аптада белгілі болады. Бүгінде облыста ИВЛ аппараттары мен оттегі концентраторлары жеткілікті. Қазіргі таңда 955 төсек орын дайын тұр, алдағы бірер күнде тағы 200 кереует жайылмақ. Ал Бұқарадан тек бір нәрсе талап етіледі дейді дәрігерлер. Ол жауапкершілік. Система здравоохранения сравнения с көктемгі және жазғы уақытпен салыстырғанда біз індетпен күреске жақсырақ дайындалдық. Бірақ халық қарапайым санитарлық ережелерді ескермесе, той томалақты астыртын өткізуді доғармаса, әзірліктен қайыр шамалы. Ең қызығы, коронавирус диагнозы расталып, стационарға түскен әрбір үшінші науқас маска көмектеспейді деген пікірді ұстанады. Осыдан кейін жағдайдың тұрақталуы туралы айтуға бола ма?
Нұрлан Аймановтың айтуынша, осыдан екі апта бұрын ашылған Петропавлдағы жаңа модульдік инфекциялық аурухана бүгіннен бастап пациенттерді қабылдай бастады. Оған жағдайы аса ауыр науқастар жатқызылады. Емдеу мекемесінде 18 орынға шақталған екі реанимация залы бар. Еске салайық, нысанды тұрғызу мен ішін толықтай жарақтауға 7 миллиард теңге жұмсалған болатын. Саят Ермек, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстан облысында 61 жастағы малшы қара сурамен ұсталды. Участке жедел алдын алу шарасы аясында өңір тәртіп сақшылары елді мекендерді аралап, есепте тұрған жандарды тексерген болатын. Нәтижесінде Тайынша ауданының полицейлері Липовка селосында тұратын ер азаматты қолға түсірді. Тексеру кезінде оның үйінен жарты сақан қара сура шөбі және оны шегуге арналған пластик бөтелке табылған. Бұл дүниелердің барлығы ауылдың 61 жастағы малшысына тиесілі болып шықты. Сондай-ақ баспанадан өзге жанның атындағы ИЖ-27 маркалы мылтық пен 16-шы калибрлі 10 оқ анықталды. Қазіргі күні аталған заттардың барлығы тәркіленіп, зертханалық тексеріске жіберілді. Ал есерткіні заңсыз ұстау жайлы факты сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Петропавлда күш құрылымдары кезекті рет гарнизондық сап түзеді. Жиында облыс орталығында қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге шығатын 400-ге жуық тәртіп сақшысы мен сарбаздардың дайындығы мен техникаларының жағдайы тексерілді. Кезекті гарнизондық сап түзеу шарасы бұл жолы Динамо стадионда ұйымдастырылды. Тәртіп сақшылары мен 66-37 әскери бөлімнің жауынгерлері байқаудан өтпес бұрын марапаттау рәсімі ұйымдастырылды. Мұнда үздік деген мамандар құрметке бөленді. Полиция департаментінде еңбек ететін екі қызметкердің шені өсті. Қос тәртіп сақшысына подполковник атағы берілді. Тағы үш маманға екінші және үшінші дәрежелі ішкі істер органдарындағы мінсіз қызметі үшін медалі табыс етілді. Одан соң құқық қорғаушылар мен сарбаздардың сыртқа киімі мен арнайы техникаларының жағдайы тексерілді. Приказ отступить на охрану общественного порядка. Привести службу, доложить, отнимать на отношение граждан. Наряд, направ, вот. Повертаем маршрутом, шагом, марш! Жалпы Петропавлда мұндай сақтық байқау айына бір мәрте ұйымдастырылып тұрады. Маржан Қасымек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Биыл облыстың ауыл шаруашылығын қаржыландыруға 48 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталды. Бұл былтырғымен салыстырғанда 23%-ға көп екен. Мемлекеттік қолдаудың арқасында ағымдағы жылы өңір диқандары сапалы тұқым егіп, минералды тыңайтқыш себуді арттырған. Осылайша жаздағы қолайсыз ауа райына қарамастан жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Облыста мал шаруашылығы да дамуда, қазіргі күні өңірде 10 заманауи сүт тауарлы кешеннің құрылысы жүріп жатыр. Қызылжар ауданында 1000 басқа арналған ет фермасы, ал Ақжар және Уәлиханов аудандарында екі ірі бордақылау алаңы салынуда. Атамекен кәсіпкерлік палатасы Ұлттық экономика министрлігі және экономикалық зерттеулер институтымен бірлесіп, іскер жандар арасында сауалнама жүргізді. Бастаманың басты мақсаты мемлекеттік реттеудің бүкіл ауқымын түбегейлі қайта қарастыру және мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында атап өткен реттеуді таза парақтан енгізу. Жоспарланған реформаның бағдары мынадай. Тексеруге жарияланған мораторий мерзім ішінде бизнес реттеу реформасын жүргізу, реттеу саясатының базалық принциптерін қайта қарауды және ауқымды тіпті жазалауды көздейтін реттеуден кетіп, заманауи санал реттеуге өтуді көздейтін реттеу жүйесін сапалы қайта жүктеудің қажеттілігі. Жемқорлық деген салалардан бастап, таза парақтан жаңа реттеуді енгізу негізінде жұмыс жүргізу. Бармақ басты көз қыстылық фактісіне немесе мемлекеттік орган өкілдері тарапынан заңсыз іс-әрекет ету жағдайына тап болған жағдайда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өңірлік департаментіне жүгінуге болады. Жыл басынан бері ведомствоға облыс тұрғындарынан 442 сауал түскен. Толғандырған мәселені қашықтықтан да жеткізуге мүмкіндік бар. Қарашаның 19 күні сағат таңғы 10-да жергілікті департаменттің басшысы Ернар Баянғазин кезекті рет азаматтарды онлайн қабылдау өткізбек. Оған Skype веб қосымшасындағы Солтүстік Қазақстан облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі арқылы қатысып, экранда көрсетілген нөмірлер бойынша хабарласып, сұрақ қоюға болады.
Қазақ ойшылының өшпес мұрасы осындай атаумен Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада Абайдың 175 жылдығына арналған онлайн жиын өтті. Әдеби танымдық шараны оқырмандар мәдени ошақтың Инстаграм, Фейсбук желілеріндегі парақшаларынан тамашалай алады. Диана Тургунова жергілікті Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің студенті. Бүгінгі іс-шарада болашақ педагог кітапхана оқырмандарын Абай атамыздың өмірбаянымен таныстырып, 25-ші қара сөзін үш тілде жатқа оқып берді. Абай has a special place in our country. One can see a lot of monuments. Абайдың біздің елімізде алатын орны ерекше. Біздің Қазақстанның астанасында да, басқа да ірі қалаларында Абайға арналған көптеген ескерткіштер мен оның атымен, оның есімімен аталған көшелер мен даңғылдар бар. Мен бүгінгі шараға Абайдың 25-ші қара сөзінің үзіндісін айтуға келдім. Өйткені оның 25-ші сөзінде тілдің оның қасиеті туралы және балаға қалай дұрыс тәрбие беру керек туралы айтылған. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхана ұжымы қазақтың бір туар ақыны Абай атамыздың мерейтойына арналған бір талай іс-шаралар өткізуде. Бірақ елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты тұрғындар мұның бәрін онлайн форматта тамашалауға мәжбүр. Великого мыслителя, философ. Абай Құнанбайұлы еліміздің тарихы мен әдебиетінде өзіндік орны бар ерекше тұлға. Оның шығармаларын оқыған әр адам білім алып, рухани азық пен сусын тайды. Биыл көрнекті ақынның мерейтойына арнап көптеген іс-шара өткізіп жатырмыз. Мұның барлығы тұрғындарды Абай Құнанбаевтың өмірімен және жазған еңбектерімен таныстыру үшін ұйымдастырылып отыр. Ұлы ойшыл Абай Құнанбайұлының шығармашылық мұрасы қазақ халқының ғасырлар бойы маңызын жоғалтпайтын қазынасы. Жылдар өтіп, заман өзгерсе де, оның әр сөзі өзектілігін жойған емес. Қазіргі таңда дара тұлғаның өлеңдері мен қара сөзін жаттайтын жастар күн санап артып келеді. Алтынай Қазиқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар. Сіз бөтелкеленген су сатып аласыз ба? Бірақ сіз нақты не үшін төлейсіз? Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі.